Armısızlar, kürmetti karagandılıklar, önerin süygün, önerpazın mäpelegen alkalı alumet. Kazaktın dastörlü ən önerinin aybozı, Kazakstan'nın enbek sinirgen kayratkeri, jaksı geldi Kemalov ağamız asqaralı 60 jasqa tolıp otur. Merey jasınız kuttu bolsın ağa. Rahmet. 80-ci yıllardın bel ortasında Jaqanaga özünüzdün dausınızbın Karagandıdağı dastürlü ənnin qoñrawı qağıldı. Sodan beri babadan qalğan baytaq önerge adal kısmet etip kelesiz. Bül günde keruniğine 100'den astam şakırt ergen ulağatta ustasız. 80-ci yıllar demekşi ol kezde men kişkentay büldürşin kızbın qoy. Bırak menin əl günge deyin göz aldımda, əniniz kulağımda, sizden alğaş orındağınızda Ükülü Ibıray'dan kızıl asıgan tyndağan bolatımın. Endi ol kezde siz jalındağan 25'desiz qoy. Bugünde mine 60'tın asqarına şıktınız. Ayırmaşılık kalay eken, 60 jas kalay? 60'a assalamu aleykum deyip kürdük. Endi Allah'nın берген жасы. Бірақ енді 60-ты бастап атқанымыз жаңа әрі қарай көре жатармыз. Әлі сол бұрынғыдай сияқты. Алла денсаулық берсе, ән де басқа да солай келе жатқан тәрізді. Әрі қарай 70-ке келген уақытта 60 қалай болды деп сұрасаңдар дұрыстап айтып беретін шығармын. Бәрекелді. Көңіл шырқын қартаймайды дейсіз ғой. Ән өнерінде Қали салған қасқа жолды жаңғыртып, өз өрнегін сала білген майталман тұлғаның таңдайынан ән кетпесін деп тілейміз. Рахмет. Мен де сіздің көрерменіңіз де солай тілейді. Әрине, бүгінгі алғашқы кешіміздің ән пердесін ашпас бұрын туған жер жайлы айтып кетсек. Қазақта айтады ғой, топырағына түспеген дән өнбейді дейді. Шын мәнде киелі топырақтан кемеңгер ұлдар туына зор ықпал бар. Келісесіз ғой? Әрине, әрине. Әр халықтың тарихы атақты ұлдарының есімімен көрікті, көркем. Жаңарқа қазақ әдебиетінің жарық жұлдызына айналған жалынды дауылпаз, ақын, қоғам қайраткері, қазақ әдебиетінің негізін салушы, күні кеше ғана 125 жылдығын тойлап өткен Сәкен Сейфуллиннің туған жері. Жаңарқа Абылай ханның 8 биінің 8 биі Байдалы бидің елі. Жаңарқа Сайдалының сар тоқасы Ықыластың елі. Жаңарқа жақсыға келді Кемаловтай айбозы мәншінің кіндік қан тамған киел топырақ. Ендеше бүгінгі кешіміздің бетпердесін Сәкеннің әні мен ашуыңыздың себебі туған жерге деген бір тағзым деп түсінеміз. Олай болса, сіздің орындауыңызда Сәкен Сейфуллиннің Көкшетауының екінші түрін тамашаласақ. Ver kaysay al
altın kese hayasında Havasay dertke dava jopar ise Kökürü kanşa jutsan toyasın da Yev şerikin kökşü tahamay Aralgan kök boylap karagayo Oğazında kök jürek Yep be kayon Şüvekte Şilmin şarpıp tümürekte Balkıtıp Maskıda da İyiz mayon Pevşedekin Kökşe daha bu Bunlar gitmez Oğuz basınday Hatsan dağa yoğun yetmez Bir jutsan Kökşü tavdım jıparına Ölgün şey Kökregimden Kumar gitmez Бул түрү Көкшетаудын өзү көп айтылмаган түрү. Кийинден энди анау бурунга биринчи анын элдин баарынын кулагына сиңген сол түрү го энди мынау кийинен ошо энди мындай андердин баарын өмүргө келип жүрөтүн өзүбүзгө белгилүү Кайрат агабыз Кайрат Байбосунов. Ошо Кайрат Байбосунов агабыздын ушундай эңгегинин аркасында бул ошо дүйнөгө келгени эл арасында бар экен, бирок көп айтылмаган түрү. Ошондо мен эди арнага айтып отурган жок. Берекелди. Керемет. Жақан аға, енді өзіңіз білесіз, бұл әлем болып Абай атамыздың 175 жылдығын әлемдік деңгейде тойлап жатырмыз. Енді бірақ өкінішке орай мынау пандемияға қарсы құлашымызды кеңге жаятындай бір әттеген айымыз бар. Дегенмен де қазақ халқы ұлы перзенті бұл туғанына 175 жыл толып отырған Хакім Абайдың ұйықтап жатқан жүректі ән оятар. Үннің тәтті оралған мән оятар. Кейі зауық, кейі мұң дертін қозғап, жас балаша көңілді жақсы уатар деген ғажайып толғанысы ән өнерінің құдіретін паш етеді. Келісесіз ғой? Әрине, әрине. Енді сіздің репертуарыңызда Абайдың бірнеше әні бар екенін біз білеміз, көрермендеріңіз де біледі. Бірақ бүгін Абайдың сегіз аяғын тыңдасақ. Үйге көп танымал сегіз аяғын орындап көрейік. Çürükten tervip Şımırlap oyğuk Çayılgan Kıvadan şabıp Kıysının tabıp Tağıdı jetip Kayırgan Dolgalı toksan Kızıl tün
söyleymen desin özümde. Ötkürdün cözey, kestinin bözey, örnegin sende ey sal almaz, bilgen gey marşan, bülmüs kıyarsan. Nadandar bahrav alalmaz. Kıynalma bir tilmen jak, köngülsiz bulak oy bola. Asında mı yok, özünde boy yok. Kılkışıl gerden nadanın köp aytsa gündey, çürt aytsa boldey. Hedet nadan adamdım. Oyda gayrat, oyda göz, bolmağan son aytmam. Aşı da uzanın, menezlerin körgündey. Hayrattan sözükün, çigirdim bir gün, dep nasihat bergendey. Biyatsız arsız saltınan, kalgıp doğ getir ardından. Atadan altau, anadan törtau, şalgızdı körer kerim jok, ağayım bek köp, aytamın ep dep, sözümdü oğar elim jok. Mulasınday, baksınen, çalgız kaldım tapşın. Baksınen çalgızdı kaldım tapşınen. Ay bereket. Tamamşa. Jaqsı keldi ağa, bayqap oturmın. Jaña aittiñiz goy, 60 jasty köremiz äli dep. Biraq osı 60 jasıñız än aytuu repertuarıñız bende körinip turğan sıyaqtı. Енді кезінде бір жалындаған әндер айтсаңыз, қазір сондай бір салмақты, сегіз аяқ, жаңағы қара кесек сияқты сондай бір кесек-кесек әндер. Уақытыңыз әкеледі ғой біртінде. Бәсе, соны байқап отырмын. Тамаша, енді айтады ғой, су қадірін білмейтін бұлақ көзін ашпайды дейді. Сал серлерден қалған асыл қазынаны жалыс толқынның бойына сіңіріп, бүгінгі күні ұстаздық әншілік мектеп қалыптастырдыңыз десем, мен артық айтпаймын. Бұл күнде шәкірттеріңіз дүниенің кетігіне кірпіш боп қаланып, әр салада жемісті шығармашылық еңбек етіп жүр. Сол шәкірттеріңіз жайлы айтып өтсеңіз. Я дұрыс айтасың, бұл мен осы ұстаздыққа еңбекті бастағаныма да бүгінгі таңда ойланып қарап отырсам 24 жыл болды. Әттімет атындағы өнер колледжінің жанынан 94-ші жылы елге белгілі әнші Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері өкінішке орай бүгін ортамызда жоқ Мейірхан Адамбеков бастап сол Әттімет өнер колледжінің жанынан ашып 94-ші жылы 96-шы жылы мен келдім. Екеуміз сол ұстаздықпен айналысып біраз шәкірттер тәрбиеледік. Бүгінгі күнде сол шәкірттеріңе қарап отырып, еңбектің еш кетпегенін байқап отырасың. Бүгін осы отырысымызға да әдейі соның жаңағы еңбектің жемісіндей ел көрсін деп бір екі шәкірт шәкіртімді әдейі арнай ерте келіп едім. Біреуі менен бітіріп, онан жоғарғы оқу орнын бітіріп, қазіргі күнде ол да ұстаздықпен айналысып жүрген азамат. Екіншісі әлі бітіре қойған жоқ, оның қолында оқып отырған азамат. Әдейі
bir bitirgen, bir bitirmegenin ekibini alıp келіп отырым. Солардың өнерін тамашаласақ. Ай, бәрекелді, олай болса тамашалайық. Бүгінгі күні өзі де шәкірт тәрбиелеп, ұстаз болып жүр ғой. Олай болса, ортаға Мәдениетіндегі республикалық конкурстың жеңімпазы өзіңіздің шәкіртіңіз Азат Әбдіғалымды шақырайын. Біржан Салдың Ақ серкешін тамашалайық. Бүгін өзіңіздің мерейлі жасыңызға әннен шашу-шашуға тағы да бір аузынан сүттің дәмі кетпеген деп айтсам, колледжда әлі оқып жатыр өзіңіздің шәкіртіңіз Абылай. Абылай Жаппар. Абылай Жаппарды шақырғым келіп отыр. Біржан Салдың 12 взвод әнін алып келген екен, бірге тамашалайық. Son gencayla Kalazidin ay Elgetken Son ay Bir göz Gengişken taydan Oooo oh, Bev karagam Jürümüngen men oyna bey Senge Jalgan saladım sayran, jigitte tağuasına qaladım qayranna. Alalay alalaylama, yalalalalalalay, o.
Çabalmaz oh, sazı dağın son şalışık soğuk Kıdık bolmaz kazbağın sona Jet almay Murat amma oh, Baladım garip Evilden takdir solayı yazbağan son. Avettin calgan saladım sayran. Şegette takvasına kaladım gayranla. Жақсы келді аға, олай болса, тағы да бір Абай атамыздың әнінен тамашалайық Абайдың аудармасынан қараңғы түнде тау қалғып әнін ұсынамыз. Şağar son
әдебиеті жесір қалады, сәні кетеді, сәні кетсе жаны кетеді дейді Сұлтан Махмұт Торайғыров. Талай уақыт кезеңдерінен шарлай өтіп, бүгінге жеткен әндер исі қазақ үшін баға жетпес қазына. Олай болса, сондай бір қазыналардың бірі, сондай бір қаракесек ән, Мәдидің қаракесегін тамашалайық. Thank you.
Керемет. Жақсы келді аға. Шын мәнінде бүгін бір керемет кеш сыйладыңыз. Ұлттық өнерді ұлтына жана жейтін жандар ғана ерекше бағалайды. Дәстүрлі әнді дәстүрге бай азамат қадірлейді. Әнді құрметтеу, әншіні құрметтеу, әнді сүю, халықты сүю. Олай болса, әніңізбен халқыңызды таңдандырып, тебірентіп, тербеп жүре беріңіз. Рахмет.